сонымен былай дейді. Табиғи аргон 3 изотоптан тұрады дейді. Аргон 36, нуклеидінің үлесі 0,34% дейді. Аргонның атомдық массасы 39-да 948 дальтон дейді. Табиғатта 38-40 аргон қандай қатынаста кездеседі дейді. Енді қараңыздар. Бізде аргонның 3 түрлі изотопы бар екен. Аргонның 3 түрлі изотопы бар. Қазір мен шамалы нені алайын. Аргон бізде не бар екен? 36 бар екен. Ол неше пайыз? 0,34%. Ал енді аргон біз 38-ді біз не деп алайық? X деп алайық. Сонда біз аргон 40-ты не деп аламыз? 100-X. Дұрыс айтады. 100 азайту X азайту не болады? 0,34 болады. Өйткені мынау екеуін алып тастаймыз 100-ден. Көрдіңіздер ма? Мынаны X деп алсақ, мынаны 0,34 деп аламыз. Сонда мынаның үлесі 100-X азайту 0,34. Енді 100-ден 0,34-ті азайтсақ қанша болады? Сонда аргон 40-тың үлесі қанша болады? 99-да 66, минус не болады? X болады. Сонда оқушылар қайдан шығып жатқан? Түсінікті. Енді әрі қарай, 39-да 948, әрі қарай уже шығару жолы әдеттегідей бірдей. 948. Енді давайте алдын ала біз жауабын қандай шығатынын болжап алайық. Өйткені сіздер жауаптың дұрыстығын алдын ала білулеріңіз керек. Қандай жауаптың дұрыс шығатын? Енді қараңыздар. Бізде 3 түрлі изотоп бар. 36, 38, 40. Ал енді аргонның малярлық массасы 39-да 948 дейді. Ол қайсына жақын сан? 40-қа ма, 39-ға ма, әлде 38-ге ма, 36-ға ма? Қайсына жақын? 40-қа жақын. 40-қа жақын. Сәйкесінше, қа біз есепті шығарып болғаннан... Литр, да? 40-тың үлесі ең көп. Литр. Оқушылар. Оқушылар. Микрофонды өшіріп қойсаңыздар, ар жақтарыңызбен сөйлесетін кезде. Болмаса мен барлықтарыңыз вообще не қыламайтындай микрофонды өшіріп қоя аламын настройкасынан. Сіздер ар жақтарыңызбен сөйлесіп жатсыздар, оның бәрі записке басылып жатыр ғой. Тағы да қайталап айтам, бұл видеоларды өздеріңіз көретін. Өздеріңізге қайталап көргенде осындай запистер басылғаны ыңғайсыз ғой. Сондықтан да давайте бір-бірлеріңізді құрметтесеңіздерші. Микрофонды өшіріп қой, баршақтарыңызда той-тойласаңыздар да микрофонды өшіріп қойсаңыздар болды. 39-да 948, енді не істейміз? Теңгерді 99-66 минус X. Енді әрі қарай, 36 көбейту не болады? Ол неше пайыз? 0,34. Көрдіңіздер ме? Әр қайсының өзінің үлесіне көбейтіп атырмыз. Қосу, 38-ді көбейтеміз неге? X. X-қа қосу, мынау енді 40 көбейту не болады? 99-да 66 азайту X. Бөлінген 100 болады. Енді мынау 100 наяққа барып көбейтіле. Өйткені бөлініп тұре. 39, 94-те 8 тең. 36, 0,34-ке көбейтеміз. 36 көбейту 0,34. 12-де 24. Қосу. 38-ді көбейте... 38 X күйі қалады әрине. Қосу не болады? 40-ті көбейтеміз нешеге? 99,66-ға. Сонда 39,086,4 минус не болады? 42 болады. Яғни біз жақшаны ашып атырық. Солаймыз ба? Енді 38x пен 42x қысқара. Минус 2x қала. Енді минус 2x-ті теңдіктің сол жағына өткізсек, ол плюс 2x болып өтеді. Сонда 2x тең 39,086,4 3986,4 оған қосам 12,24-ті одан азайтам 3994,08-ді сонда 3,84 шығады екен. Үшін X табатын болса 3,84-ті бөлем 2-ке 1,92 шығады. Бұл ненің үлесі 1,92 деген? Аргон 38-дік. Аргон 38 X-ке тең деп жазып қойдық сонда. Ал енді аргон 40-тікі қанша болады? 99-да 66. 66-да азайтамыз. 1-де 92-ні. 1-де 92-ні. Онда 97-де 74. Жаңа көрдіңіздер ма? Бұл үлесі ең көп болады деді. Және оған ен. Енді бізде не дейді? Қатынасын тап дейді. Сонда аргон 40-тың, аргон 38-ге қатынасын табуымыз керек. Ол үшін бір-біріне бөл деген сөз ғой. 97-де 74-ті бөлеміз нешеге? 1-де 92-ге. Сонда 50-де неше шығады екен?
91 жыл. Почти. Аргон 38 ядросына қарағанда, аргон 40 ядросы почти 51 есе не кездеседі екен? Жиі кездеседі екен. Түсінді ма? Иә. Түсінді. Жақсы, әрі қарай. Әрі қарай. Келесі. Жер қыртысында дейді, литий 7 атомдары, литий 6 атомдарына қарағанда шамамен 12,5 есе жиі кездеседі дейді. Литийдің атомдық массасын есептеңіздер дейді. Енді біз давайте литий 7 атомдар, литий 6 атомдарына қарағанда 12,5 есе көп кездеседі. Онда біз литий 6 изотобын X деп алайық. Онда литий 7 изотобы қанша болады? 100 азайтылған X. 12,5 X болады. 12,5 X болады. Өйткені қарасаңыздар, егер де біз мынаны X деп алсақ, мына 12,5 есе көп кездеспей ма? Солай емес па? Оқушылар? Иә, иә. Енді, ал енді бізде мына екеуінің қосындысы нешені береді? 100. 100-ді береді. Сонда, X қосу 12,5 X тең 100 болады. Әрі қарай, X таба аламыз ғой. Давайте, түсінікті болу үшін 13,5 X тең 100 болады. Сонда X тең 100-ді 13,5-ке бөлеміз, е? Сонда 7,41 шығады екен. Сонда литий 7-нің үлесі қанша екен? 7-де 41. Ал литий 7-нің үлесі, литий 6-нікі 7-де 41, литий 7-нікі не болады? 100 минус 7-де 41 болады. Сонда 92-де 59. Әрі қарай енді айыр литийді таба саламыз. Айыр литийді табу үшін біз не істейміз? 6-ны көбейтеміз 7-де 41-ге. Солай емес па? Қосамыз. 7-ні көбейтеміз 92-де 59-ға. Бөлеміз 100-ге. Сонда 6 бүт көбейту 7 бүтін 41. 6 көбейту 7 бүтін 41. Сонда 44-те неше шығады екен? 44-те 46 қосу 7 көбейту 92 бүтін 59. 648-де 13 бөлінген 100. Тең. Енді сіздерге түсінікті болу үшін мен бәрін ашып жазып отырмын. 44-те 46-ны қосамыз. 69-да 692-де 59 шығады. Бұны әрине 100-ге бөлсеңіздер 6 бүтін 992-де 59. Ну енді бұл почти 7 ғой. Солай емес пе? Көрдіңіздер ма? Литий 7-нің үлесі ең көп. Сондықтан да бұл 7-ге өте жақын сан шығады екен. Оқушылар, сұрақ бар ма? Жоқ. Бұл бізде параграф номері 2. Екінші параграф түсінікті ғой. Атомның біз ядро әрқайсының үлесі арқылы біз салыстырма атомдық массасын табуды үйрендік. Енді осы тақырып бойынша сіздерге 10 тест тапсырмасы беріледі. Оны міндетті түрде орындаймыз. Осындай шығарылу жолын бәрін көрсетіп, кураторға жібересіздер. Дәл солай нені. Келесі назар аударатын тақырып бұл радиоактивтілік. Бұл параграф 3. Радиоактивтілік. Ау. Бұл видеолар барлығы қай жерде сақталады? Бұл ақылы Telegram каналға жіберіледі. Қазір сіздер қосылмасаңыздар, ақылы WhatsApp группада болсаңыздар болды. Қазір мен сояққа сілтемесін жіберемін, сол арқылы қосыласыздар бәріңіз. Сонда осы сабақтардың бәрі тұрады. Сосын жаңағы көрсетілген тапсырмалардың бәрі, кітаптың соңында тапсырмалардың талдауы бәрі соның ішінде тұрады. Келесі маңызды тақырып бұл радиоактивтілік. Бұл номері параграф 3. 10-шы сыныптың 2-ші бөлімі. Сонымен атом жаңа біз неден тұрады дедік? Ядродан және электроннан тұрады дедік. Ядро өз кезегінде нейтрон мен протоннан тұрады. Бізде электронның заряды минус 1, протонның заряды шартты түрде плюс 1, нейтронның заряды жоқ, нейтральный, бейтарап дегеннен шыққан. Енді жаңа біз тағы да изотоп деген ұғыммен таныстық. Изотоп дегеніміз ол не? Ядро зарядтары бірдей, бірақ массалары не болады? Әртүрлі. Немесе нейтрон сандары әртүрлі болады. Енді қараңыздар, табиғатта кездесетін мысалы изотоптар. Қазіргі таңда бізде 118 элемент белгілі, бірақ оқушылар табиғатта 118 элемент кездеспейді. Трансуран элементтер, яғни ураннан ауыр, 92-ден ауыр элементтер табиғатта кездеспейді. Оны жасанды жолмен лабораторияларда алады. Мысалы, Дубни қаласында лаборатория бар,
Россияда. Сонда ауыр элементтерді ядролық атпау арқылы алады. Сондықтан да сол қаланың лабораторияның маңызы өте үлкен болғандықтан сол қаланың құрметіне дубний деген элемент бар. Периодтық кесененің номер қандай екенін білмеймін. Сондықтан да бұлар табиғатта уже 92-ден ауыр элементтер кездеспейді. Олар жасанды жолмен алынады. Ал енді бірақ табиғатта 340 нуклеид кездеседі. Енді 118 элемент ең ауыр 92 элемент кездесетін болса, оның неге 340 нуклеид? Себебі бір элементтің табиғатта бірнеше изотопы болуы мүмкін. Мысалы, табиғатта сутектің үш түрлі изотопы кездеседі. Жаңа протий дедік, оны сутек, дейтерий, немесе тритий. Третий. Иә, осы үш түрлі изотоп. Олар үш түрлі нуклеид болып есептеледі. Түсінікті ма? Өйткені нуклеид жаңа біз айттық, бұл басқаша ядро. Келесі, енді олардың 250 тұрақты, 90-ы радиоактивті. Радиоактивті дегеніміз не? Ол радиоактивті деген уақыт өте келе не істейді деген сөз. Ыдырайды деген сөз. Ал енді жасанды жолмен енді 3000-ға жуық нуклеид алынған дейді, енді бұларды жатқа білудің қажеті жоқ. Енді радиоактивтілік ұғымын бұл бек керек ашқан, енді скорее всего келмеуі мүмкін бұндай сұрақтар. Бірақ на всякий пожар әйтеуір кітапты жақсылап оқысаңыздар, бұл кітаптың ішінде бар. Ашқан ғалым. Енді оны қай жылы ашты деп оларды сұрамайды негізі, өйткені бұл химия тарих емес қой. Келесі, енді радиоактивті ыдыраудың үш түрі бар. Енді қараңыздар, жалпылама біз алдағы уақытта ертең гесс заңы, гибс энергиясы нелерді өткен кезде тағы да тереңірек тоқталатын боламыз бұларға. Бірақ қараңыздар, кез келген табиғаттағы құбылысты қозғайтын екі күш бар. Бірінші энтропия және энтальпия. Энтальпия деген Энтропия. бұл ішкі энергия, яғни басқаша айтқанда тыныштық күй. Ал энтропия, кешірмедім, энтропия бұл ретсіздік, яғни хаосты күй. Яғни қараңыздар, кез келген қосылыс бұлар тыныштық күйге көшуге тырысады. Сондықтан да екі элемент өзара әрекеттеседі. Дәл солай біз ядроны алатын болсақ та, ядро да тыныштық күйге көшуге тырысады. Енді тыныштық күй дегеніміз не? Тыныштық күй ол ішкі энергиясын не істеу? Азайту. Сол кезде ғана бөлшектер тыныштық күйге көшеді. Яғни мысалы бізде айтамыз ғой, мысалы біз бір мотивациялық кино көрсек, немесе басқа да бір не алсақ, біз энергиямыз тасып тұрса отыра алмай кетеміз ғой. Неғып сонда айтады, неғып тыншымай кеттің деп. Ал кешке қарай, как раз кешке дейін сабақ оқып, не ғана энергияң таусылғанда өзі қозғалуға шаман келмейді. Как раз тыныштық күйге көштің деуге келеді. Дәл сол сияқты, мысалы біз алайық көміртек элемент, көміртекті. Көміртектің реттік нөмірі қанша? 6, массасы 12. 12. Сәйкесінше бұнда 6 протон, 12. 6 нейтрон не бар? 6 электрон бар. 6 электрон. Давайте тағы бір Электрон. элементті алайық. Ол уран. Уран. Уранның реттік нөмірі 92. Анда лантаноидтар дегендер де тұр. Актиноидтарда. Массасы 238 екен. Периодтық кестеде берілген. 238. Сонда 92 протон, 92 электрон. 238-ден 92-ні алсаңыздар қанша болады? 146. 146. 146 не болады? Нейтрон болады. Енді Нейтрон. қараңыздар, мында ядрода протон мен нейтрондар саны не болып тұр? Тең Бірдей. болып тұр. Ал мында протондардың саны нейтрондардың санынан әлдеқайда не? Кішкентай. Протондардың саны нейтрондардың санынан аз. Иә, дұрыс айтасыз. Нейтрондар көп. Енді қараңыздар, сіздерге нейтрон ядроны өте күшті ядролық күш ұстап тұрады. Ол күштің энергиясын шамамен, және ядро ол өте тығыз құрылым. Тығыздығын көз алдарыңызға елестету үшін 1 метр куб коробкеге, мысалы 1 метр куб коробкеге 6,2 миллиард Toyota машинасын тығыздап салатын болсаңыздар, сонда шамамен ядроның тығыздығы шығады. Енді 6,2 миллиард Toyota машинасын емес, 6,2 миллиард қағазды да тығыздап бір коробкеге салу көз алдына елестету қиын. Ол үшін өте көп не керек? Уақыт, Энергия керек. Ну, энергия. уақыт болғанымен біз уақытты ондай тығыздай алмаймыз ғой. Энергия керек. Солай емес пе? Сондықтан да ядрода осындай бөлшектердің саны артқан сайын энергия не істейді? Артады. Сәйкесінше энергия артқан сайын тұрақтылығы не істейді? Кемейді. Біз жаңа айттық қой, егер де біздің энергиямыз көп болса, біздің отыра алмай кетеміз ғой, тыншымай кетеміз ғой, бәрін істеп иә қырып. Ал энергиямыз аз кезде тұрақтылығымыз наоборот артады. Сондықтан да уранның ядроларында бөлшектер көп болғаннан кейін оның тұрақтылығы не? Кем. Сондықтан да уран бұл ядролық
ыдырай бастайды. Яғни басқаша айтқанда уран радиоактивті. Ол не үшін ыдырай бастайды? Себебі тыныштық күйге көшуге тырысады. Енді олар тыныштық күйге көшкенде өздерінен белгілі бір сәулелер бөлу арқылы көшеді. Осылардың үш түрі бар. Бірінші альфа сәулелер, екінші бетта сәулелер, үшінші гамма сәулелер. Альфа одан кейін оқушылар мынаны міндетті түрде дәптерімізге сызамыз, сосын міндетті түрде мыналардың сипаттамаларын бәрін жаттап аламыз. Енді қараңыздар, альфа сәулелер кезінде бізде не бөлініп шығады? Гелий бөлініп шығады. Басқаша ол 2 протон мен 2 нейтроннан тұрады гелий. Екінші бетта сәулелердің 2 түрі бар. Бетта плюс және бетта минус. Бетта плюс кезінде бізде электрон, позитрон бөлініп шығады, бетта минус кезінде электрон бөлініп шығады. Ал гамма сәулелер кезінде гамма сәулелер кезінде жай ғана гамма ыдырау кезінде гамма сәулелер бөлініп шығады. Оның массасы мәні өзгермейді. Мысалы, альфа ыдырау кезінде урандікін. Мысалы, қараңыздар, уранның массасы 238 реттік нөмір 92. Альфа ыдыраған кезде оң жағынан не? Давайте біз мен түсінікті болу үшін басқа элемент алайын. Мысалы, калий 41 деген изотопын алайық. Калийдің 41 деген изотопы реттік нөмірі 19. Бұл альфа ыдырасын дегенде есептің шартында былай төбесінде альфа деп жазып қояды. Значит, теңдіктің оң жағына не жазамыз? Гелий жазамыз. Массасы 4, а реттік нөмірі 2. Мынау 19-дан астындағы 2-ні алып тастаймыз. Сонда неше шығады? 17. Мынау 41-ден үстіндегі 4-ті алып тастаймыз. Сонда 30 7 шығады. Енді реттік нөмірі 17-ші элементті іздейміз. Қандай элемент? Хлор. Хлор. Ал төбесіндегі массасы ол периодтық кестедегі массаға сәйкес келмеуі мүмкін. Сонда хлор 37 изотоп шығады. Қалай табуы түсінікті ма? Иә. Yeah. Түсінікті. Иә. Yeah. Келесі бетта ыдырау. Бетта ыдырау кезінде бізде бетта ыдыраудың 2 түрі бар. Есептің шартында міндетті түрде бетта минус немесе плюс деп береді. Мысалы, жаңағы өзіміздің 41-де 19 деген калийді алайық. Бұл бетта минус ыдырасын. Бетта минус ыдырасын. Ол кезде не бөлініп шығады? Электрон 0-де, массасы 0, заряды минус 1. Бұларды жатқа білулеріңіз керек оқушылар. 41-ден 0-ді азайтамыз, сонда 41 болады. 19-дан минус 1-ді азайтсаңдар. Яғни 19 азайту минус 1. Сонда неше болады? 20 болады. Ең бастысы осындайдан қате кетіп қалмасаңыздар болды. Өйткені 19-дан минус 1-ді алады да кейбіреулер 18 шығарып қояды. Онда қате кетіп қалмау керек, е? Реттік нөмір 20-шы элемент қандай? Кальций. Кальций, дұрыс айтасыздар. Кальций. Құрметті оқушылар, тағы да қайталап айтам. Периодтық кестедегі массаға сәйкес келмеуі мүмкін. Ең бастысы астындағы реттік нөмір арқылы таңбасын тауып аламыз. Ал массасы сәйкес келмесе де болады. Оның изотобын алдық деген сөз. Түсінікті ма? Иә. Әрі қарай кеттік. Келесі ыдыраудың түрі бетта плюс. Бетта плюс кезінде бізде позитрон бөлініп шығады. Бетта плюс кезінде давайте 41-де жаңа 19 калийді алайық. Бұны бетта плюс ыдыратайық. Есептің шартында беріледі бұлар. Сонда позитрон заряды плюс 1. Сонда масса өзгермейді. 19-дан плюс 1-ді азайтсақ не болады? 18. 18-ші элемент бізде не? Аргон. Аргон. Сұрақ бар ма? Сұрақ жоқ. Келесі назар аударатын. Ағай. Иә. Сұрақ қойсам бола ма? Болады әрине. Мысалы, альфа ыдырау деген бар ғой. И тағы да альфа атқылау дейді. Сол атқылау кезінде не істейді? Ол гелий қосыла ма или онда да... Дұрыс айтады. Мысалы, жаңағы 41-де 19 калийді алайық та атқылау немесе альфа бөлшекті жұту десе, біз оны келесі как раз осыдан кейін параграф ядролық реакциялар, сонда өтеміз. Бірақ енді сұрағыңызға жауап берейін. Альфа жұту немесе атқылау десе, керісінше гелийді не істейміз? Қосамыз. Түсініңіз ба? 4-те 2, енді гелийді қосамыз. 41-ге 4-ті қосамыз, 45 шығады. 19-ға 2-ні қосамыз. 21. Сонда 21-ші элемент бұл жаңылмасам скандий болу керек. Скандий. Болды. Жұту десе қосамыз. Немесе атқылау десе қосамыз. Ыдырау десе бөлеміз. Түсінікті? Иә. Рахмет. Түсінікті. Жақсы. Келесі. Келесі ыдыраудың түрі гамма. Гамма ыдырау кезінде жай ғана гамма сәулелердің өзі шығады. Ешқандай масса, заряд өзгермейді. Дәл сол элемент шығады. Сондықтан да оқушылар, гаммаға байланысты сіздерде қандай сұрақтар кездесуі мүмкін тесттерде? Біріншіден сіздерге олардың өтімділігін сұрайды. Гамма сәулелер бұлар ұзақ қашықтыққа тарайды. Ал альфа сәулелер олар қысқа қашықтыққа тарайды.
Сондықтан тест сұрақтарында қысқа қашықтыққа тарайтын бөлшек десе ол альфа, ұзақ қашықтыққа ол гамма. Енді өтімділігі. Альфа бөлшектерді қағазбен тоқтатуға болады. Өйткені олардың өтімділігі өте төмен. Ал бетта бөлшектерді қағаздан өтіп кетеді, бірақ олар тері бірнеше сантиметр қорғасын нелерден өте алмайды. Ал гамма ыдыраулар, оған бірнеше метр бетон қабырғалар керек. Онсыз гамма сәулелер одан өтіп кете береді. Түсінді ма? Енді зияндығы бойынша, енді гамма сәулелердің зияндылығы жоғары деп саналады, себебі олар мысалы адамның ағзасына өтуі ықтималы өте жоғары. Бірақ оқушылар, егер адам ағзасына альфа бөлшектер түсетін болса, бұның зияны әлде қайда жоғары. Бірақ альфа сәулелердің ағзаға түсу ықтималдығы не? Өте төмен, себебі ол қағаздан өте алмаса, біздің терімізден де, киімімізден де не істей алмайды? Өте алмайды. Түсінді ма? Бірақ мысалы радиоактивті нелерді ағзаға басқа да мысалы не тамақ бір нәрсе арқылы түссе, оның зияны әлде қайда, альфа бөлшектің зияны әлде қайда жоғары. Келесі, енді сұраққа жауап берейік. Бетта минус ыдырау кезінде бөлініп шығатын бөлшек дейді. Бетта минус кезінде не бөлініп шығады? Давайте бір қысқаша қорытынды жасап кетейік. Альфа ыдырау кезінде не бөлінеді? Позитрон. Гелий. Электрон. Бетта ыдырау кезінде бетаның екі түрі бар, иә? Бетта минус кезінде не бөлініп шығады? Электрон. Электрон. Дұрыс айтады, электрон. Бетта минус кезінде. Ал бетта плюс кезінде? Позитрон. Дұрыс айтады, позитрон. 0 плюс 1 бұл позитрон. Позитрон. Ал гамма ыдырау кезінде жай ғана гамма сәулелер, иә? Сондықтан да бізде дұрыс жауап позитрон болады. Әрі қарай кеттік. А, бетта минус екен бұл, кешірім өтінемін. Бетта минус та әрине бізде электрон болады, иә? Келесі, гамма сәулелерді қорғану үшін не қажет дейді? Гамма сәулелерді қорғану үшін бірнеше метр не керек? Бетон бірнеше метр. Келесі, азот ядросы бетта плюс ыдырағанда дейді. 14-те 7 N дейміз, бетта плюс ыдырағанда. Значит, не деп жазбаймыз мында? Электрон, а позитрон. 14-тен 0 азайтамыз. 14, 7-тен 1 азайтамыз. 6. Реттік нөмірі 6 ол не? А. Көміртек. Көміртек. Б жауабы болады, дұрыс жауап. Өйткені мында масса 12, ал бізде неше болу керек? 14. 14. Сондықтан да оқушылар ұбытыда мұқият болу керек. Менде аны белгілеп қойдым. Келесі. Ядролық реакцияның теңдеуіндегі бөлініп шығатын бөлшек. 53-тен 53-ті азайтамыз, не болады? 0. 24-тен 25-ті азайтамыз? Минус 1. 0-ден минус 1 ол не болады? Электрон. Электрон. Электрон болады. Сонда бұл қандай ыдырау тұр екен? Бетта? Минус. Бетта. Минус. Оқушылар сұрақ бар ма? Жоқ. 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 Келесі назар аударатын тақырыбымыз бұл жартылай ыдырау периоды. Бұған байланысты ОБТ-да әлі пока сұрақ кездескен жоқ, бірақ мектеп бағдарламасында болғандықтан мектеп кітабында. Біз бұны да қарастырып кетеміз. Жартылай ыдырау периодына байланысты есеп мынау мектеп кітабында берілген есеп. Былай дейді. Йод изотобының жартылай ыдырау периоды 8 тәулік дейді. Радиоактивті ядролардың бастапқы саны 10-ның 9 дәрежесі болса, 80 тәуліктен кейін бұл изотоптың қанша радиоактивті ядросы қалады дейді. Енді бұны біз қалай есептейміз? Енді қараңыздар. Бізде бұған қатысты бірнеше есептеудің жолы бар. Бірінші сіздерге жақсылап түсіндіріп алайын. Мына үлкен санды қолданбас бұрын. Мысалы біз ала салайық, мысалы калий 41 изотопы. Мен енді бұның сан мәндерін ойдан құрастырып аламын, сондықтан да ол нақты ақпараттық данныйға сәйкес келмеуі мүмкін. Және оны жаттаудың да қажеті жоқ, ол ұбытыда міндетті түрде беріледі, егер бұған байланысты есеп кесе. Мысалы, оңай болу үшін калий 41 изотобының жартылай ыдырау периоды мысалы 4 күн болсын. Иә, мысалы 4 күн болсын. Былай дейді, зертханада калий изотобының мысалы қанша грамм болсын? Мысалы 160 грамм калий изотобы бар дейді. Оның жартылай ыдырау периоды 4 күн дейді. Жартылай ыдырау периодын былай белгілейді. 2-ден 1 Т, үлкен Т әрпімен белгілейді. 4 күн дейді, береді. Сіздерден сұрайды. Мысалы 12 күннен кейін калий 41 изотобының қанша грамы қалды дейді тест сұрағында. Ол кезде қалай есептейміз? Ол кезде міне N-ның мәнін тауып аламыз. N-ның мәнін табу үшін біз не істейміз? Мынау берілген уақытты жартылай ыдырау периодына не істейміз? Бөлеміз. Сонда 12-ні бөлеміз нешеге? 4. 4-ке. Сонда неше шығады бізде?
үш Енді мынау 3 дегеніміз 160-ті 3 рет 2-ге бөл дегенді білдіреді. Түсінікті ма? 160-ті бөлеміз 2-ге, неше шығады? 80. 80. Бір рет бөлдік, тағы да екінші рет бөлеміз 80-ді 2-ге бөлсек қанша болады? 40. 40. Тағы үшінші рет бөлеміз 40-ді 2-ге бөлсек 20. 20. Вот міне жауабы. Сонда 12 күннен кейін 20 грамм қалады екен. Түсінікті ма? Иә. Жарты ыдырау периоды деген осы. Яғни көп оқушылар былай шатасып кетеді. Яғни 160 грамм бір рет ыдыраса, екіншінде қалған 160-тың жартысы ыдыраса, 80 грамы қалса, қалған 80 грамы екіншінде таусылып қалады деп ойлайды. Олай емес. Біріншісінде 160 грамның жартысы 80 ыдырайды, енді 80-нің жартысы ыдырайды. Одан 40-тың жартысы, одан кейін 20-ның жартысы деген сияқты. Бұл созындықтан ұзақ уақыт алатын сондықтан мысалы Сондықтан да мысалы радиоактивті мысалы бөлшектер ауаға немесе топыраққа тараса, ол жерлер өте ұзақ уақыт жарамсыз болып қалатын себебі сондықтан. Түсінді ме? Өйткені олардың жартылай ыдырау периоды аз болған күннің өзінде олар жартысы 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 ыдырап шексіз жалғаса береді. Түсінді ме? Мынау бойынша сұрақ бар ма оқушылар? Жоқ. Сұрақ жоқ. Әрі қарай енді бізде не дейді? Не істейміз енді? Біз тағы да N-нің мәнін тауып аламыз. Ол үшін 80 тәулікте не істейміз? 8-ге бөлеміз. 8-ге бөлеміз. Сонда 10 шығады, дұрыс айтады. 10 шығады. Значит, 10-ның 9 дәрежесін не істеуіміз керек? Табу керек массасын. 10-ның 9 дәрежесі деген неше? Миллиардта бізде? Миллиард, иә? Сонда миллиардты біз неше рет неге бөлуіміз керек? 10 рет 2-ге бөлуіміз керек. 10 рет 2-ге бөлу деген сөз басқаша соңғы n қалған табу үшін, давайте масса қалған табу үшін, байсыз салуға да болады оқушылар. Масса қалған табу үшін, давайте сіздерге түсінікті болу үшін мен калькуляторды алып көрсете салайын. Калькулятор көрініп тұр ма сіздерге? Жоқ. Енші. Көрінді. Енді көрінді. Енді қараңыздар, давайте, что калькулятормен түсіндікті болу үшін. Енді қараңыздар, бізде сонымен n-нің мәнін табу алдық. n-нің мәнін табу үшін біз 80-ді бөлдік 8-ге, сонда 10. Енді біз миллиардты 10 рет 2-ге бөліп жатпай қояйық. Оны қысқаша былай есептеуімізге болады. m-ді табу үшін бастапқы миллиардымызды, миллиардты 10-ның 9 дәрежесін, 2 рет, 10 рет 2-ге бөлу деген сөз, ол 2-нің неше дәрежесіне бөлу деген сөз? 10 дәрежесіне бөлу деген сөз. Дұрыс айтасыздар. Жаңағыны, мысалы, жаңа бізде қанша шығып еді? Естеріңізде болса, 160 дегенді істей салуға болады. 2-нің неше дәрежесіне? 3 дәрежесіне бөле салуға болады. 2-нің 3 дәрежесі неше ол? 8. Сонда 160-ты бөлеміз нешеге? 8-ге. Сонда 8-ге. Осылай да есептеуге болады. Түсінді ме оқушылар? Дәрежемен егер жұмыс жасау сіздерге ыңғайлы болса, осылай есептей салуларыңызға болады. Енді сонда 10-ның 9 дәрежесі. Давайте біз бірінші 2-нің 10 дәрежесін есептеп алайын, иә? Ойбай, 2-нің 4 1024. 2-нің 10 дәрежесі. Менде 100 болып кетті. 1024. 1024 дейді дұрыс. Сонда біз енді миллиардты 10-ның 9 дәрежесін істеуіміз керек. 10-ның 9 дәрежесін бөлеміз 1024-ке. Енді давайте ерінбей жаза салайық. 10-ның мына жерде 9 дәрежесі ол миллиард бөлеміз нешеге? 1024-ке. Сонда мынандай сан шығады. 97 65 62 де 5. Міне, осыншасы қалады екен. Сұрақ бар ма? А если осындай есеп келсе, осындай жоқ ұзақ болып тұра ма? Жоқ, енді сіздерге бұндай тұрмайды. Бұндай есептер келмейді ғой сіздерге, оңайын береді ғой, мынандай сияқтыларын береді ғой сіздерге. Өйткені сіздерде мынандайға ұзақ шығарып отырмайтындарыңыз біледі ғой. Дальше мысалы мынандай сияқты келеді. Түсінікті. Былай дейді, күмістің радиоактивті изотопының массасы 810 тәуліктен кейін 8 есе азайды дейді. Радиоактивті күмістің жартылай ыдырау периоды анықтаңдар дейді. Бізде 8 есе азайды деген сөз не? Давайте осыны тауып алайық. 8 есе азайды деген ол 2-нің неше дәрежесі? 3-ші. Иә. 2-нің дұрыс 8 дегеніміз давайте. Біз сонда 8 тең 2-нің n дәрежесі. Осы жерден n-ді табатынымызда n тең 3 болады. Солай емес па? Сонда біз n-іміз 3-ке тең,
Ал біз оны енді қалай табатын ек? Бастапқы уақытты неге бөлетін ек? Бірде екіге бөлетін неге? Бір бөлінген екке. Сонда біз ән нешеге тен? Үшке тен. Ал мұнауымыз 810-ға тен. Осы жерден та бірден екін табаламыз. Ой салаймыз ба? Сонда тыны табатын болсақ, 810-ды бөлеміз нешеге? Үшке. Үшке. 270. 270. Сонда жартылай ыдырау периоды 270 екен. Түсінікті ма? Иә. Түсінікті. Әрі қарай. Былай дейді. Йод изотобының 127. Жартылай ыдырау периоды 8 тәулік. Радиоактивті ядроның бастапқы 10-ның дәрежесі болса. Ау? Деп қойды ғой. Иә, бұны шығардық қой. Бәсе. Күмістің мынаны да шығардық иә. А, міне. Радиоактивті элементтің белсенділігі 8 күнде 4 есе азайды дейді. Элементтің жартылай ыдырау периодын анықтаңыздар. Сонда 2-нің 2-ші дәрежесі. N дәрежесі тең 4 болады. Сонда N тең неше болады? 2 болады. 4. Сонда 8 бөлеміз 2-ге, сонда неше шығады? 4-ке 4. 4. Бұл. Обычно осылай ғой есептер. Сұрақ бар ма оқушылар? Жоқ. Сұрақ жоқ. Бұнда әрі қарай кеттік. Келесі бұл ядролық реакциялар. Ядролық реакциялар дегеніміз не? Жаңа біз альфа, бета, гамма ядролық түрлерімен таныстық. Енді ядролық мынау жалпы формулалар, енді бұны жаттап былай жазып алудың қажеті жоқ, түсінікті деп ойлаймын бағана қатыспен. Енді ядролық реакциялар дегеніміз не? Ядролық реакцияларды ең алғаш жүзеге асырған бұл резерфор. Ядролық реакцияларда просто үстіндегі сандардың теңдіктің сол жағындағы үстіндегі сандардың қосындысы теңдіктің оң жағында үстіндегі сандардың қосындысына не болу керек? Тең болу керек. Астындағы сандардың қосындысы астындағы сандардың қосындысына тең болу керек. Осыны ескерсеңіздер, бұларға байланысты есептерді шығару мүлде қиын емес. Мысалы қараңыздар. Берілген ядролық реакцияларда X элементін анықтаңыздар дейді. 19-ға 1-ді қосамыз неше болады? 20. Значит, мынау 20, өйткені 20-ға 0-ді қоссам. 9-ға 1-ді қосамыз 10. Значит, 10. 10-шы элемент не ол? Неон болады. 40-қа 0-ді қосамыз 40. 19-ға минус 1-ді қосамыз 18. 18. Аргон шығады. Аргон. Ары қарай. 7-ге 2-ні қосамыз. 9. 9. Одан 8-ді азайтамыз, сонда не шығады? 4. Шығады. 3-тен 1-ді қосамыз. 4. 4-тен 1-ді азайтамыз. 0. 0 болады. Массасы 1, заряды 0. Бұл әрине бізде не? Нейтрон. Бетон. Нейтрон. Нейтрон. Келесі. Ядролық реакция қатысатын бөлшек дейді. 14-ке 0-ді қосамыз. Одан 11-ді азайтамыз. Дұрыс айтады. 3 шығады. 7-ге 1-ді қосамыз. 8. Одан 3-ті азайтамыз. Енді 3-те 3 деген бөлшек жоқ. Сондықтан да 2-ді астындағында 3-тіндегінде 3-ке қысқартуға болады. Сонда не болады? 3 шығады. Мұнда да астында да үстіне де 1-ді жазамыз. Массасы 1, заряды 1. Бұл бізде сонда не болады? Протон болады. Оқушылар, сіздерде мынадай бөлшектерді беру мүмкін. 1-де 1 бұл протон. Протон. 1-де мынауымыз плюс 1 әдемілеп жазайын. 1-де 0. Бұл не болады? Нейтрон. Нейтрон. Одан кейін 0-де минус 1 бұл не? Электрон. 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 Және 0-де плюс 1? Позитрон. Позитрон. Позитрон, дұрыс айтасыздар. Соңғысы бұл келетін. 4-де 2? Гелий. Гелий. Гелий не деп ыдырап шығады дедік жаңа? Альфа. Бұл альфа ыдырап шығады. Бұл ұбт-да өздеріңіз наурызда кірсеңіздер бұл кездескен шығар сіздерге иә? Жоқ, бұндай келмеді. Бұндай келмеді ма? Давайте. Мынандай сияқты болып келіп жүреді қазір наурызда байқасаңыздар нұсқаларды. Давайте енді осыған қатысын шығарайық. Альфадан айтып бізде не бөлім шығады? 4-те 2 гелий. Сонда 226-ға 4-ті азайтамыз, сонда не болады? 222. 222. 88-ден 2-ні азайтсақ 80. 86. 86-шы элементті табамыз енді. Радон. Радон болады. Радон болады екен, дұрыс айтады. Сонда X-іміз радон. Ары қарай 220 тағы да 4-те 2 нені азайтамыз? 2-ді азайтамыз. 222-ден 4-ті азайтсақ 218. 218. 2-ні азайтсақ 84. 84. 84-ші полоний. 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 Енді бетта адырау. Бетта адырау кезінде енді есептің шартында айту керек. Бетта плюс па минус. Давайте біз минусын ала салайық. 218-де не болады? 0-де минус 1. Сонда 218 масса өзгермейді. 84-де минус 1-ді айтсаңыздар неше болады? 80? 85. 85.
85-ші элемент бізде бұл не болды? Астат. Астат болды. Болды. Сұрақ бар ма оқушылар? Жоқ. Жоқ. Сұрақ жоқ. Онда оқушылар, біз бүгін алғашқы мектеп программасындағы 4 параграфты аяқтадық. Яғни, ядролық реакциялар, радиоактивтілік, салыстырмалы атомдық массаны есептеу және атом күрделі бөлшек деген. Осы 4 тақырып параграфтың соңындағы тапсырмаларды жақсылап орындаймыз. Тапсырмалардың бейне талдаулары беріледі, соны жақсылап қараймыз. Одан кейін бейне баяндарын жақсылап қараймыз. Тест тапсырмаларын орындап, түсінбеген есептеріңізді түсіріп жіберіңіздер маған немесе кураторға. Одан кейін жазған есептеріңізді шығарған тапсырмаларыңыздың бәрін кураторға түсіріп жіберіңіздер. Өйткені куратор барлықтарыңыздың аты жөндеріңізді сұрайды ертеңнен бастап. Одан кейін сол куратор барлықтарыңыздың аты жөндеріңіз бойынша істеген тапсырмаларыңызға есеп беріп отырады әр апта сайын. Сосын егер де мысалы оқушы бірінші аптада жібермесе белгілі бір себептермен ескерту жасайды. Егер де екінші аптада тоже жібермесеңіздер, ол кезде өкінішке орай сіздермен қоштасамыз. Өйткені оқушылар түсініңіздер, ешқашан сіздер жұмыс жасамасаңыздар нәтиже болмайды. Түсінді ғой, мұнда ең ключевой рөлді олар сіздер орындайсыздар. Біз жай сіздердің тренерлеріңіз сияқты, біз көмектесеміз, менеджерлеріңіз боламыз. Яғни любой спортта сондай ғой, нәтижені ол спортсменнің өзі береді, тренер тек бағдар береді. Егер біздің бағыт-бағдарымызға құлақ асып, ақылымызды тыңдап, тапсырманы орындасаңыздар, нәтиже болады. Ал егер біз жай ғана айта берсек, сіз ішіңізден тра-ля-ля деп өлең айтып, ештеңе істемей жүре берсеңіз, сосын тра-ля-ля боласыз маусымның кезінде. Сондықтан да главный нәтижені сіздер көрсетесіздер оқушылар. Сондықтан да тапсырманы орындап жібереміз. Енді оқушылар, мысалы, біреуіңізде понедельник сабақ көп болуы мүмкін, үлгермеуіңіз мүмкін, вторник көп болуы мүмкін. Ладно, бірақ әйтеуір бір бос күн болады ғой, сондықтан да сіздерге бір апта уақыт беріледі. Яғни, біз бүгін бастап тұрмыз ғой, сіздер келесі аптаның субботасына дейін бір аптаның сабағын орындап тапсыруларыңыз керек. Яғни, бір тарауды полный тапсыруларыңыз керек. Атом күрделі бөлшек дегенді. Келесі аптаның воскресеньесіне дейін. Түсінді ғой? Сондықтан да бәрін жинап алып, орындамай күнделікті бір жарты сағаттан отырсаңыздар, параграфтың соңында тапсырмаларды орындап оқу сол қиын емес қой. Тем более видео талдаулары бәрі беріледі сіздерге. Жақсы? Сабаққа қатысқандарыңызға рахмет. Тағы да құрметті оқушылар, қайталап айтам, видеоны кейін көре салам деп өздеріңізді алдаудың қажеті жоқ. Міндетті түрде осылай сабаққа қатысып, сұрақ қойып, белсенді жұмыс жасасаңыздар, жақсы нәтижеге жетесіздер. Бүгінгі сабақ түсінікті болды деген ойдамын. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.